Енді біздің еліміздегі ақша айырбастау орындарында жағдай қалай болып жатыр? Осы ахуалды білу үшін Елорданың көшелеріндегі айырбастау пункттерінде әріптесім Дастан Сейілханұлымен тікелей байланысып көреміз. Дастан, естіп тұрсыз ба? Біздің Елордада ақша айырбастау бөлімшелерінде доллар сатылып жатыр ма? Бағамы қанша болып жатыр? Жақсы, Талғат, сіз енді осыған дейін біраз дерек келтірдіңіз ғой, бірақ ол ақпараттар сәт сайын қазір жаңалып жатқанын байқаймыз. Әлгінде де өзіңіз айттыңыз, Ресей мен Украина арасындағы қақтығыс біздің елге де салқынын тигізіп жатыр. Төл валюта күрт құлдырап барады. Қазірдің өзінде қаладағы ақша айырбастау орындарында 1 доллар 463 теңгеден сатылып жатыр. Ал біз осында келген кезде 451 теңгеді, сонда небәрі айналдырған 15 минуттың ішінде 15 теңгеге дейін қымбаттағанын байқап отырмыз. Және бұл мұнымен тоқтамайтын секілді. Өйткені Қазақстан қор биржасында сауда-саттық әлі аяқталған жоқ. Осыған дейін 12-де нақты нәтижесі белгілі болады деген, бірақ оны тағы да 2 сағатқа кейінге шегеріпті. Яғни 2-ден кейін доллардың теңгеге шаққандағы бағамын білетін боламыз. Көптеген сарапшылар айтады, бұл әлі де жалғасуы мүмкін дейді. Қазірдің өзінде 1 доллар 467 теңгеге жетті. Бұл сөзсіз антирекорд. Еш уақытта теңге дәл бұлай әлсіреп көрмеген еді. Біз енді қаладағы ақша айырбастау орындары қаз қатар тізілген көшенің бірінде тұрмыз ғой. Байқағанымыз, ешбір ақша айырбастау орнында доллар сатылып жатқан жоқ. Кассада отырған мамандардан сұрап білдік, олар айтады, көк қағаз бізде қалмады дейді. Көк қағаз қалмады дейді, бірақ олар долларды сатып алып жатыр. Алайда мұнда долларларын өткізуге адамдардың асықпай тұрғанын байқаймыз, яғни алашапқын жоқ, ажатас жоқ. Кейбір енді кісілер келіп жатыр, мәселен міне қала тұрғындарының бірі, осы кісі қазір ақша айырбастау орындарына келген екен. Ассалаумағалейкум. Долларды ауыстырайын деп жатсыз ғой түсінген осы. Иә, долларды ауыстырайын деген. Өйткені құрылыс материалдарын алайын деген, үй салып жатқаннан кейін. Сол үшін оларда қазір Мұрат. Материалдың қымбаттағанын хабарлап отыр. Сол үшін долларды ауыстырайын десем, енді доллардың не болғанын өзіңіз түсіндім. Сіз енді әліптің артын баға біраз күтейін десеңіз, құрылыс материалдары одан бетер қымбаттап кетеді деп қорқып отырсыз ғой. Иә, одан сайын қымбаттап, сол үшін енді не істерімізді білмей тұрмыз сол осы. Жақсы, көп рахмет. Міне, құрметті көрермен, өздеріңіз де байқадыңыздар, теңгенің құбылуы, жалпы валютаның құбылуы қазір сауда-саттық нарығына да қатты әсерін тигізіп жатыр. Ол құрылыс материалдары болсын, азық-түлік бағалары болсын, ол бәрібір сөзсіз әсер етеді. Қайта қара алтын құны бір қалыпты ғой. Бір баррелі, қателеспесем, 100 доллардан сатылып жатыр. Бұл енді теңгенің біраз теңселіп кетпеуіне өз ықпалын тигізіп жатыр деп айтуға болады. Әйтпесе, айталық, жаңағы мұнайдың бір баррелі 60 доллардан сатылса, теңгенің жағдайы не болады? Оны тіпті елестету мүмкін емес. Біз енді жағдайды әлі де бақылауда ұстаймыз. Қалай боларын алдағы хабарларда сіздерге міндетті түрде айтамыз. Әзірге әліптің артын бағайық. Толыққанды ақпарат бергеніңізге рахмет, Дастан. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз.